Облыстық әкімді қабырғасында кезекті алқа отырысы өтті. Бұл жолы жиын дене шынықтыру және спорт саласына қатысты болды. Былтыр ақылы түрде спортпен шұғылданатын 3000-ға жуық бала тегін түріне ауысты. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 415 миллион теңге бөлінді. Биыл бұл жұмыс жалғасын табады. Қазіргі уақытта 46000-ға жуық ұлғыз спортпен тегін айналысады. Облыста балалар мен бұқаралық спортты дамыту үшін қажетті жағдай жасалуда. Қазіргі уақытта өңірде 215 мыңнан астам адам, яғни халықтың 40% спортпен шұғылданады. Жыл сайын жаңа спорттық нысандар бой көтеруде. Өткен жылы 28 спорттық ғимарат ашылды. 13 шағын футбол мен бір хоккей алаңы аудандарда орналасқан. Қазіргі уақытта жұмыс істеп тұрған нысандардың материалдық техникалық базасы жаңартылуда. Сонымен қатар облыс орталығындағы Қарасай стадионында қайта жаңғырту жұмыстары бастау алды. Бұл мақсатқа 1 миллиард 235 мың теңге бағытталған. Былтыр жастар стадионында республикалық жарыстың стандарттарына сәйкес жаңа жасанды жабынды төселді. Оған 117,5 миллион теңге жұмсалды. Қазіргі уақытта өңірде 4 дене шынықтыру-сауықтыру кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Биыл тағы бір кешен Береке шағын ауданында бой көтереді. Учаске бөлінді, жобалау-сметалық құжаттама сараптамадан өтті. Болашақта мұнда 35 мың адам спортпен шұғылдана алады. Айта кетсек, солтүстік өңірде дарынды спортшылар аз емес. Бүгінде 400 бала республикалық құрамаға мүшелік етеді. Олар оқу жаттығу жиындарға қатысуына облыстық бюджеттен қомақты қаржы бағытталады. Біздің өңірде оқу жаттығу жиынын өткізуге арналған жеке лагерь болса жақсы болар еді. Сондай-ақ спорт мектептерінде оқитын балалар үшін жазғы оқу жаттығу жиындарын өткізуге арналған спорттық сауықтыру лагері жоқ. Осы мәселені шешу қажет. Жиында спортшыларды олимпиада ойындарына баптаумен айналысатын жоғары спорт шеберлігі мектебінің жұмысы жайлы да айтылды. Өткен жылы 40 спортшы Қазақстан ұлттық құрамасына қабылданып, мектептің 40-тан астам тәрбиеленушісі Азия чемпионаттарында жүлдеге ие болған. Балалар мұнымен тоқтап қалмайды. Алда әлі жазғы Азия ойындары бар. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК.